Қыстың күні жылуға қатысты қиындықтар туындамас үшін қандай жұмыстар атқарылуда? Қаламызда кей кездері сезілер жағымсыз естен арылу жолы қандай? Және боулинг ғимаратының одан арғы тағдыры мен облыс әкімі демалысқа қашан шығатыны туралы Ермағанбет Бөлекбаев тікелей эфирде тұрғындар сауалына жауап берді. Толығырақ сюжетте. Қала тұрғындарын толғандыратын мәселенің бірі жылу беру маусымын сәтті өткеру. Өткен қыс айларында облыс орталығында жылу маусымына қатысты айтарлық қиындық туындаған жоқ. Алайда серіктес қалаларда бірқатар кемшіліктер орын алды. Это Теміртау, Шахтинск. Где-то у нас... Серіктес қалалар Теміртау мен Шахтинске қатысты сұрақтар туындады. Балқаш қаласында сумен қамту мәселесі бойынша қиындық болды. Бұл келеңсіздіктер ең алдымен желілердің тозығы жеткен және біздің станциялардың жұмысына байланысты. Жылу маусымы аяқталған кезеңде біз бірден жөндеу жұмыстарын бастадық. Жылу науқанына даярлық бойынша арнайы жоспарымыз да бар. Аймақ басшысы апта сайын учаскелерді аралап, кездесулер өткізіп, жөндеу компаниясының жұмыс барысын жеке бақылап отырады. Саран қаласында теплотранзит мамандар қатысуымен орталық қазандықты іске қосуға дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бұл бұрыннан келе жатқан түйінді мәселені шешуге септігін тигізетін болды. 26 жергілікті қазандықтың орнына 2 қазандық жұмысы сапалы ұсынылмақ. Ақтастағы қазандықта тиісті жөндеу жұмыстары жасалуда. Көмір мәселесі де шешімін тапқан деді. Қарағандыда жауын сулары іркілетіні ендігіде кәрі жүйесінің қажеттігі де бүгінде өзекті мәселе. Соңғы 2-3 жыл біз ағынды жауын суына қатысты кәріз жүйесін тазарту үшін қомақты қаражат қарастырып жатырмыз. Кәріздік жүйе жылдар бойы тазартылмай бітеліп қалған еді. Кеншілер даңғылына жауын суы іркілу мәселесіне қатысты айтар болсам, ол жақта жекелей кәріздік жүйе тұрғызу керек. Мен өткен жылы жоба жасасын деп тапсырма бердім. Ол жоба даяр болған соң біраз жаңбыр суы жүйесінің екінші желісін саламыз. Қала үлкеюде онсыз болмайды. Облыс басшысы соңғы кездері ағынды судан теперіш көріп жүрген тұрғындар мәселесі Тәттімбет пен Мұқанов көшесіне қатысты ағынды су қиындықтарына да тоқталды. Ол жердегі жанар жағармай құю бекетін бұзып, нөсерлі суға арналған арнайы жүйе салады. Айтары кәріздік жүйе жылдар бойы жөнделіп тазартылмағандықтан қазірде қаламыз үшін басты проблема болып тұр. Сондықтан қазіргі міндет кәріздік жүйелерді жаңғырту қажеттігі туындап отыр. Бұл жаңа жоба айтарлық құны жоғары жоба болатын айтылды. Канализация именно Майкудука мы будем делать. Это в планах. Майқұдықта кәріздік жүйені ретке келтіреміз. Оған қосымша біз қаланың орталық бөлігіне қатысты кәріздік жүйе бойынша жоба жасап жатырмыз. Біз кәріздік жүйені ретке келтіруге кірістік. Негізі оған дейін жылу мен сумен қамту жұмыстарына барынша екпін салып кәріздік жүйеге қаражат жетпеді. Енді кәріздік жүйемен айналысамыз. Қала сыртына жаңа кәріздік тазарту жүйесін салу үшін де қазірде техникалық құжаттамалық негіздеме жасап жатырмыз. Өйткені қалада сезілер жағымсыз иіс ескірген кәріз жүйесінен шығып жатыр. Осы жұмысты назар Тікелей эфир барысында қаламызда қаңырап тұрған ғимараттар жайы да ұмыт болмады. Өз кезінде дүрлеп қызметін ұсынған Фируза боулинг ғимараттары жұртшылықты алаңдатуда. Ермағанбет Бөлекбаев бұл жеке меншік нысандар деді. Осыған дейін бұл ғимараттарға қатысты құжаттар билік тарапынан тексеріліпті. Аталмыш нысандарға қатысты қандай да бір әрекетке шектеу қойылған, ғимарат иелерінің бірі іздеуде екені де айтылды. Яки бұл бос тұрған нысандарға қатысты мәселе уақыт еншісінде қалып отыр. Тікелей сұхбат барысында аймақ басшысынан қызметтік демалысы қашан екенін де сұрады. Облыс әкімі соңғы 4 жылда демалыста болмады, әзірше демалыс жоспары жоқ деді. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.